Сәлеметсіздер ме? Әдебиетті оқу сабағын бастаймыз. 4-ші сынып, 7-8-ші сабақ. Сабағымыздың тақырыбы – жануарлардың сипаты, дуадақ. Сабақ мақсаты – кейіпкерлердің іс-әрекетін бағалаймын, шығармашылық жұмысын жасаймын. Біліміңді қолдан. 1-ші тапсырма – кестедегі сұрақтарға жауап бер. Әңгіме ертегі мысалдағы жануарлардың сипаты туралы не білесің? Мысалы, қу. Бұл жануарлар туралы не білесің? Қасқыр бөлтірігін қорғай ма? Қасқыр бөлтірігін қорғайды. Қаз балапанын қорғау үшін не істейді? Қаз балапанын қорғау үшін шоқуға ұмтылады. Түлкі шынымен ертедегідей айлакер ме? Иә, түлкі шынымен ертедегідей айлакер қу аң. Құмырсқа әңгімеде жазылғанда еңбекқор ма? Әрине, құмырсқа әңгімедегідей еңбекқор жәндік. Екінші тапсырма – әлсіз жануарларды қорғауға көмектесіп көрдің бе? Әлсіз жануарларды қорғауға әр қашан көмектесемін. Сүні боқы, дуадақ, шілде айының басталған кезі, аспан айналып жерге түскендей, жеңіл мәшинедеміз. Даңғыл дала жолының екі жағы қаптаған шөпшілер. Біз елсіз қырға шықтық. Ақ селеудің арасынан шөл еркесі сескенуді білмейтін алып дуадақты көрдік. Мен атамын, мен атамын деп таласып қалдық. Ортамыздағы агроном Бектемір, атпаңдар, бізден үркпеуіне қарағанда бұл дуадақтың осы маңда балапаны бар, обалына қалмаңдар деп бәйек болды. Шынында да дуадақ бізден қорққан жоқ. Қанатын біраз сермеді де мәшинеден түскен бізге қарап отыра берді. Жүргізуші қалба екеуміз балапан іздеп төңіректі тінте бастадық. Бізден көз алмай отырған дуадақ бір сәт қанатын қомдап, ызбарлы үнмен ысылдап, өзімізге қарай тұра жүгірді. Қалба екеуі бір-біріне айбат шегіп, жағаласа кеткелі тұрған тентектей арбаса қалды. Мен қалбайдың қасына келсем, аяғының астынан 2 метрдей жерде шөптің арасында үлпілдеген сары көдеге ұқсаған балапан жатыр екен. Қыбыр етер емес. Дуадақ маған айбат шеге бастағанда, қалбай балапанды жерден көтеріп алып, қос қолында ұстап, ана дуадаққа қарады. Қас қаққандай болған жоқ. Маған қарсы ысылдап тұрған дуадақ сәуледей жалт етті, шегіне беріп, оңға қарай атылды. Ол қалбайдың қолындағы балапанды топшысымен қағып түсіргенде, кішкентай сарауыз зыр қағып жүгіре жөнелді. Қалбай балапанды қуып барады. Мен дуадақтың алдын қаумалап келем. Талас көпке созылған жоқ. Қалбай балапанды ұстап алып, мәшинеге беттеді. Мекен дуадақ ысылын үдетіп, бірнеше рет көтеріле ұмтылып, баласын алып қалуға әрекет етті. Бектемір екеуміз балапанды жіберу керек, обал. Ана байғұсқа қиянат етіп қайтеміз деп көріп едік, қалбай көнбеді. Ілгері жүріп кеттік. Балапан қалбайдың сөмкесінде, мәшиненің жүрісі баяу. Бектемір жеңімнен тартып қарашы деді. Терезеге үңілсем, әлгі мекен дуадақ кейде қанатын жайып, көтеріле түсіп, көбіне безек қағып жүгіріп, мәшинемен қапталдаса жарыс келеді екен. Бектемір таусыла сөйлеп қалбайды көндірді. Тоқтадық. Балапанды сөмкеден алып, босандыққа жіберген сәтте төбешік басында отырған дуадақ жанталаса жүгіріп келді де, қанаты қатпаған сары балапанын төсіне басып отырып қалды. Бізге рахмет айтқандай қанатын сермеп-сермеп қойды. Қайнекей Жармағанбетов. Түсіндірме сөздік. Даңғыл жол, бөгетсіз, кедергісіз, кең жол. Мекен дуадақ, ұрғашы дуадақ. Бәйек болу, жаны қалмау, құрақ ұшу, қанатын қолдау, қанаттарын ұшуға ыңғайлау. Үшінші тапсырма. Жазушы дуадақты қалай сипаттаған? Жазушы дуадақты ызбарлы үнмен ысылдайтын, өзімізге ұмтылатын құс ретінде сипаттаған. Құстың балапанын қорғаған сәтін тауып оқы. Дуадақ қалбайдың қолындағы балапанды топшысымен қағып түсіргенде кішкентай сарауыз зыр қағып жүгіре жөнелді. Әңгімені оқығанда қандай сезімде болдың? Әңгімені оқу барысында құстар мен құстар да өз балапандарын қорғайды білдім. Пікіріңді айт. Дуадақ мәшиненің артынан ұмтылғанда балапанын айырылуы мүмкін бе еді?
ұмытылмағанда, дуада машиненің артынан ұмытылмағанда балапанынан айырылар еді. Бағала, дуада қандай құс, дуада қамқор құс. Мәтіндегі қай кейіпкерге мінездеме берер едім? Ертемі өте жақсы, ақылды, құстарға зиян жоқ бала. Дене тұрқы тауыққа ұқсас, шөл және шөл жерлерді мекендейді екен дуадақ. Дуадақ үнсіз әрі сақ жүретін құс салмағы 12-16 килограмм болады. 9-ші тапсырма әңгіменің негізгі ойнақта. Әңгіменің негізгі ойы құстың балапанына тиіспе. Үйге тапсырма қалбайға дуадақ атынан хат жаз. Сәлем қат. Сәлем қалбай, мен дуадақпын. Саған хат жазайын деп шештім. Құстардың балапанын аналарынан ешқашан ажыратпа. Және құстарға қамқорлық көрсете білгенің дұрыс. Досынан алар үлгің көп болсын. Сабамыз аяқталды. Сау болыңыздар.